Ассалаумағалейкум, Кәсіби видео порталының қадірменді көрермендері, назарларыңызға бағдар хабарының кезекті санын ұсынамыз. Бүгін біз ұлттық мәдениет, оның ішінде ұлттық музыкамыз туралы әңгіме өрбітеміз. Естеріңізде болса, Ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында еліміздің тұңғыш президенті ұлттық музыкалық аспаптармен орындауға арналған маңызды туындылар топтамасы, Ұлы даланың көне сарындары жинағын басып шығару қажеттігі туралы айтқан болатын. Ұлттық музыка мен әуендерімізді сақтау, дәріптеу бағытында тағы не істеу керек? Осы және өзге де сауалдарға жауап алу үшін студиямызға Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, белгілі күйші, Қазақ ұлттық өнер университетінің профессоры Жанғали Жүзбайды шақырдық. Жанғали аға, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Енді Жанғали аға, соңғы жылдары елімізде осы мәдениет, әдебиет саласына, тарих, жалпы тұтас құндылыққа рухани салаға үлкен мән беріліп отыр билік тарапынан. Жаңағы соңғы рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласы бар елбасымыздың, одан кейінгі Ұлы даланың жеті қыры бар. Енді осы аталған іргелі бастамалар мына біздің ұлттық дәстүрімізді, ұлттық құндылығымызды қаншалықты деңгейге дамытады деп есептейсіз? Рахмет, мына сұрақ енді өте бір күрделі, қазіргі біздің қоғамдағы өзекті сұрақтардың бірі. Себебі біздің ел, біздің қазақ халқы өзінің ата-бабасының мұрасына, фольклорына өте сусап отырған өскелең ұрпақта келіп отыр қазіргі кезде. Кейінгі жас ұрпақ міндетті түрде ол домбыраның үнімен тәрбиелену керек. Сондықтан да біздің үкіметіміз, біздің мемлекетіміздің тарапынан домбыра күні деген үлкен тамаша мемлекеттік мерекеміз белгіленді. Оның үстіне өзіңіз айтып отырғандай, рухани жаңғыру бағдарламасы бұл шын мәнінде қоғамды серпілткен, қоғамның рухани бір сілкінісін туғызған үлкен оқиға болды деп айта аламын. Одан кейінгі мына Ұлы даланың жеті қыры деген тағы да бір керемет елбасымыздың мақаласы шықты. Бұл да қоғамдағы үлкен жаңағы бұқара халықтың, өнертанушылардың, фольклористердің, этнографтардың үлкен бір шабытын оятқан жақсы мақала болды деп санаймын. Енді жаңағы кешенді жұмыстар, істелінетін жұмыстар, зерттелуге тиісті нысандар туралы аздап әрректен айтуға рұқсат беріңіз. Біз егемендік алғаннан кейін мәдени мұра деген мемлекеттік үлкен бір бағдарлама қабылданған болатын. Сол мәдени мұра аясында мәңгілік сарын, қазақтың дәстүрлі мың күйі, қазақтың дәстүрлі мың әні сияқты керемет антологиялар шықты. Бұл антологиялардың біздің мына білім беру саласына, біздің мәдени ағарту ісіне өзінің ықпалы ерен болды деп айта аламын. Себебі ата-бабамыздың келе жатқан, ежелден келе жатқан байырғы заманнан қалған сарындар мен мақамдардың күйтабаққа жиналып жаңа форматта, цифрлық форматта ұсынылуы бұл шын мәнінде халқымыздың рухани мәдениетіне қосылған алтын қазына болды. Сол кездің өзінде біраз жұмыс жасалды дейсіз ғой. Біраз жұмыс жасалды. Ал енді одан кейінгі заманда сол ізгі бастамалардың жалғасы болып осы рухани жаңғыру, яғни Ұлы даланың жеті қыры сияқты тағы өте бір ізгі жұмыстар басталып та кетті. Бұның ішінде әрине бұл қазақтың көшпелі өркениетіне байланысты барлық құндылықтарды сараптайтын, безбендейтін сондай бағдарлама болды. Себебі жылқы тақырыбы, туған жер тақырыбы, туған жердің қызғалдағы мен туған жердің алмасына дейінгі құндылықтарымыз екшелді, сарапталды. Елбасының атынан бұл халыққа жария болды. Солардың ішіндегі бір өзекті мәселе ол фольклор. Фольклор ғылымы. Фольклор ғылымы деген бұл тек қана музыка емес. Фольклор ғылымы деген әдеби фольклор, музыкалық фольклор болып екіге бөлінеді. Мысалы мен бір күй тартатын болсам, ол музыкалық мұра. Егер мен сол күйдің аңызын айтатын болсам, ол әдеби мұра. Әдеби мұра. Ал енді бұл әдеби мұра мен музыкалық мұраны біріктіріп шығаратын
үлкен жұмысты осы елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласынан кейін біз сезіне бастадық. Себебі бұған дейін өзіңіз білесіз, бабалар сөзі деген үлкен жинақ шыққан. Бұл жинақ өте ол да бір үлкен бір кешенді ғылыми зерттеу жұмысы болды. Ол енді сол бабалар сөзі көп томдығының ішінде күйге байланысты, көне сарындарға байланысты көптеген аңыздар бар. Сол аңыздардың бәрін қазіргі кезде музыкаға қатысты етіп, сөйтіп зерттеу жұмыстары басталып та кетті біздің қоғамда. Сондықтан үлкен ізгі жаңалықтар күтеміз. Ұлы даланың көне сарындары жинағын жасау керек деп айтты елбасы. Бұл ретте енді осы бағытта нақты қазір қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр, және осы жұмыстарға өзіңіз қатынасып жатсыз ба? Біріншіден бұл жұмыстың біздің қоғамда қолға алынғанын мен жақсы білемін. Бірақ бұл жұмыстың барысы қандай және ол қандай жағдайда екенін айтуға мен өкілетті емеспін. Себебі бұл біздің үкіметтік және министрлік деңгейіндегі үлкен шығармашылық топтың еңбегі. Сондықтан жақсы ізгі жұмыстарды күтеміз. Осы биылғы жылдың аяғына дейін енді бірнеше күйтабақ, бірнеше ән жинақтары, күй жинақтары, сонымен қатар тағы да біршама деректі зерттеу жұмыстары, фольклорлық экспедицияның материалдары, сондай жұмыстар қолға алынып жатыр. Солардың бәрі Алла қаласа танытылымы болатын шығар деп үміттенеміз. Жанғалиға, елбасы ұлы даланың фольклоры мен әуендері заманауи цифрлық форматта жаңағы шырқауы тиіс деп айтты, иә, дыбысталуы тиіс деді. Бұл ретте енді осыны сіз өзіңіз қалай қабылдадыңыз? Өйткені біз көбіне мынау жаңағы көне мұраға, көне жаңағы дүниелерімізге, құндылықтарымызға мына жаңа заманның бір лебі келіп араласпаса екен дегендей, соны бір көздің қарашығындай сақтап жүретін халықпыз ғой. Енді осыны бір ара жігін тауып жаңа заманға лайықтауға бола ма? Әрине, бұл туралы бірсыпыра мақалалар, өнертанушылар тарапынан айтылған жақсы толғамды ойлар жарияланды, жарық көрді, айтылды. Мен енді өз тарапымнан мынаны айтқым келеді. Елбасының ұлы даланың жеті қыры атты мақаласында біз ұлттық фольклорымызды цифрлық жүйеде дамытуымыз керек. Сосын электрондық музыкалық жағдайларында қарастыруымыз керек деген әңгіме айтқан болды. Осы орайда енді әрине қарапайым тыңдарманға біздің ең танымал шоу-бизнес мәселесі еске түседі ғой. Яғни қазақтың күйлерінің бәрін жаппай электрондық аспаптарда орындау, болмаса осы замандағы бұқаралық жеңіл музыка бағытындағы өңдеулерді көбейту деген әңгіме болуы мүмкін болады. Негізінде бұл бұлай емес. Бұның сыры басқа жақта. Елбасының ұлы даланың жеті қыры мақаласында осыменен өзекті және мынандай бір әңгіме айтылған. Біздің халқымыздың мұрасы цифрлық форматта даму керек, және керек болатын болса шетелдік мамандардың да бұған қатысы. Ол туралы да айтылды. Болу керек деген әңгіме айтқан. Бұл жөнінде біз не ұғамыз? Яғни біздің қазақтың фольклорлық мұрасы өзінің төл тума қалпында сақталу керек. Бұл екі бастан ашық, бас ашық әңгіме. Ал енді бұның цифрлық түрде дамуы, басқа аспаптарда орындалуы, басқа форматта кейін ұрпаққа жетілуі, бұл біздің симфониялық оркестр, камералық оркестр, хор сияқты классикалық кәдімгі ұғымдағы дамыған, отандық классикалық ұғымдағы дамыған аспаптарда орындалуға тиісті. Сонымен қатар эстрадалық, симфониялық, халыққа кең тарайтын музыкалық жанрларда да қазақтың күйлері, әндері орындалуға тиісті. Бұл орайда бізде керемет қалыптасқан дәстүр бұрыннан болған,
Еркеғали Рахмади, Садық Мұхамеджанов сияқты ағаларымыздан Төлеген Мұхамеджанов ағаларымызға дейінгі композиторлар буыны осы қазақтың халықтық мұрасын, күйлерді, күй поэмаларды өзге музыкалық жанрларға аударды, болмаса сол тілде сөйлетті. Біз сол дәстүрді ары қарай жалғастыруымыз керек. Ал енді жаңағы шетелдің мамандарыменен цифрлық мәселе жөніндегі насихаттау деген, бұл да өте күрделі жұмыс. Себебі қазақтың музыкалық мұрасының қандай форматта болсын, төлтума болсын, жеке домбырадағы, болмаса оркестрдегі, не ансамбльдегі, болмаса фольклорлық ансамбльдегі нұсқалары болсын, олардың бәрі цифрлық форматқа көшіріліп, және соны насихаттайтын шетелдік шетелдік үлкен сайттарға, болмаса шетелдік ресурстарға енгізілу мәселелері көтеріліп отыр бұл жерде. Біздің отандық сайттарымыз болсын, мысалы Ұлыс сияқты үлкен цифрлық журналдарымыз болсын, осылардың бәрі осы біздің халықтық мұрамызды, мәдени мұрамызды ары қарай насихаттауға тиісті. Бұл жұмыс менің ойымша ойдағыдай жүріп жатыр деп ойлаймын. Жанғали мырза, қазір заманда жаһандану деген үлкен процесс жүріп жатыр, иә? Ол мына ұлттық құндылықтардың жұтылып кетуі деген бір көптеген адамдар осыны қауіп көріп жатады. Енді бұл ретте осы біз ұлттық құндылықты, оның ішінде ұлттық музыканы, дәстүрлі әуендерімізді сақтау үшін не істеу керек деген сауал туындайды. Әр елдер осы бағытта тәжірибе көп, мысалы әлем елдерін айтсақ, Жапонияда жаңағы мектеп жасындағы балаларға күнделікті мектепте дәстүрлі әуендерді тыңдатқызады деп айтып жатады. Шотландияда да мысалы осы бағытта белгілі бір жұмыстар жүргізілетін көрінеді. Бізге осылай істеуге не кедергі? Бұл да енді өте күрделі бір тұңғиық сұрақ. Себебі жаһандану деген мәселе бұл бүгін пайда болған мәселе емес. Біздің көшпелі түркі тұқымы, оның мұрагері, жаңағы кезең-кезең дәуірлерімізді айтып отырмын ғой, Дешті Қыпшақ мәдениеті, Алтын Орда мәдениеті, Қазақ хандығы мәдениетін алатын болсақ, қай уақытта болсын, қай заманда болсын, өзіндік жаһандану, біздің тілмен айтқанда жаһандану мәселелері өте көп болған. Мысалы, ислам өркениеті. Ол да белгілі деңгейде қазақтың мәдениетіне ықпалын тигізді. Әрине, пайдалы да жақтары болды, зиянды да жақтары болды кезінде. Парсы мәдениеті бір кезде. Ол да бізге жаһан лебі болып келген мәдениет болатын. Бірақ біздің ата-бабаларымыздың зерделі болғанын содан білейік сізбен біз. Сол жаһандану лебінен, ислам өркениетінен, парсы әдебиетінен, парсы музыкасынан өзіне керегін ғана алып, өзіне керек емесін алмай отырған, сіңірмей отырған. Себебі түбірі мықты мәдениет болғасын солай істейді. Сол сияқты болып, осы уақытқа дейін солай дамып келгенбіз. Яғни жаһанданудың қандай да бір сұрапыл жағдайы болғанның өзінде біздің өркениетіміз, біздің көшпелі мәдениетіміз өте тұғырлы. Сондықтан жеңіле қою екіталай. Ал енді сіз қауіп қылып отырған жағдай, қазіргі заманауи жағдайға тоқталайық деп отырмыз. Әрине, қазіргі кезде қараспанды төндіріп, шоу-бизнестің заманы, ұлттық музыканы ешкім тыңдамайды. Музыкаменен ақша табу, нарықтық мәселе, жарнамалық мәселе, елдің рейтингісі, елдің көңілі, елдің қалауы, тыңдарманның таңдауы деген сияқты әңгімелер көтерілгеннен кейін біздің жаңағы ұлттық өнеріміз, ұлттық рухани мұраларымыздың бәрі кейде көлеңкеде қалғандай болып тұрады бізге. Бірақ осы кейінгі жағдайларды алатын болсақ, мысалы Қазақстанның ұлттық арна, ұлттық арнаның бізге, біздің қоғамға үлкен бір серпіліс әкелген екі жобасын атап өткім келеді. Ол Ұлы Дала Саздары, содан кейін Мен Қазақтың жобасы. Осы жобалар барысында байқағанымыздай, қазақтың музыкасы өзінің табиғи болмысын, табиғатын, табиғи дамуын тоқтатпағанын, және кейінгі жастарға, кейінгі буын балдырған ұрпаққа жұғысты болғанын
біз байқаймыз. Бұл не деген сөз? Бұл деген ұлттың өзіндік иммунитетінің өте мықтылығын және жаһанданудың мына желіне, зардабына беріле қоймайтынын білеміз. Сондықтан біздің қоғамда қазір екідай мәселе болып тұр. Әрине, жас балаларға мектеп қабырғасынан бастап ұлттық мұраны енгізу, оқыту, сіңіру мәселесі қала жағдайында қиындау екені рас. Бірақ бұл жөнінде де бір ізгі бағдарламаларды, жақсы бағдарламаларды, кешенді бағдарламаларды біз байқап жүрміз. Мысалы, Абдулхамид Райымбергеновтің мұрагер бағдарламасы қазір жалпы білім беретін мектептердің көбісінде қолданысқа ие, сұранысқа ие. Себебі ол қазақтың тарихыменен біте қайнасқан, етене боп кеткен күй өнерінің шежіресін балаға мектеп қабырғасынан оқыту, ән өнерінің шежіресін оқыту, Қорқыттан басталған мақам саздардың табиғатын таныту, бұл шын мәнінде үлкен жұмыс. Болашақта енді күтетін үмітіміз сол жаңа өзіңіз айтқандағыдай, мынау Жапон халқы сияқты өз мәдениетіне өзі үлкен, ше үлкен емес, шексіз құрметпен, махаббатпен қарайтындай сондай талап бізге керек. Ол үшін мектептерде музыка, әсіресе домбыра, болмаса қазақ өнерінің тарихы, болмаса ән әліппесі сияқты кешенді бағдарламалар қабылдау керек. Және бұл шұғыл болу керек. Қараспын төндіруге болмайды деп айттыңыз, дұрыс, бірақ дегенмен енді қазіргі әсіресе жастар деп айтайық, жас буын Қайрат Нұртасты таниды да, мысалы Қайрат Байбосыновты танымайды. Осы сіздің жаныңызға батпай ма? Әрине батады. Насихат деген үлкен механизм, оны өзіңіз жақсы білесіз. Кез келген өнерпаз туылады, бірақ өнерпаздың бағасын білетін қауым болу керек. Өз заңдылығы солай. Тыңдамаса күй жетім. Сондықтан қазақтың ақсүйек өнерін бағалайтын қауым болуға тиісті. Және қазақтың бекзат мұрасын мақтаныш тұтатын ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Сонда бізде тыңдарман аудиториясы пайда болады. Жаңа тыңдарман аудиториясы пайда болады. Біз осы жолда еңбек етуіміз керек. Және аянбай еңбек етуіміз керек. Енді жаңа мен алдында айтып кеттім, енді қазақ музыкасын құрталатындай құдірет жоқ. Бұл ақиқат нәрсе. Ал енді мынау біздегі, мына қазіргі кездегі шоу-бизнес, арзан өнер, әулекі өнер жағына келетін болсақ, бұл туралы мен бір нәрсе айтқым келеді. Себебі кез келген қоғамда осындай өтпелі, музыкалық өтпелі кезеңдер болған, осында қозғалыстар болған. Ол заңдылық дейсіз ғой. Ол заңдылық, және бұл белгілі бір шегіне келгеннен кейін өзінен өзі қарайды, өзінен өзі тоқырайды, өзінен өзі тоқтайды. Және бұл өзі тұрағы жоқ өнер. Осы айда болатын болса, маусым айында ол өнер ескіріп, болмаса бағасы бір дүниеге айналады. Сондықтан бұны ерекше бір музыкалық біздің қазақ ұлтының бағына туған жанр деп санауға болмайды. Әрине, бұқаралық жеңіл өнер болуға тиісті. Бұқаралық қазақ халқына тән ойын, тойда, салтанатта болатын әндер, салауатты әдемі әндер болуға тиісті. Бірақ қазақ музыкасына жат жанрлардың тықпалануына, жөнсіз жарнамалануына шек болуға дейін, болуға керек. Жанғалиға, ұлттық музыканы насихаттау жағы қазір бізде қалай жүріп жатыр? Дәл осы мәселеде, мысалы, тағы да біз шетелдік тәжірибеге үңілеміз. Осы ретте мына Корея осы бағытта үлкен жұмыстар жасаған, олар тіптен өзін қойып, мына кей-поп деп айтамыз, жаңағы ұлттық музыка элементтерін соған енгізіп, қазір
бүкіл әлемге былайша айтқанда танытып отыр. Осы ретте бізде қандай жұмыс жасау керек деп есептейсіз? Өзі музыканың тарихын алып қарайтын болсақ, музыкада бір екі мәселе бар. Біреуі тән, сол халыққа тәнік музыкалық таным, табиғат дейік болмаса, сол халықтың, тек қана сол халықтың меншігі, сол халықтың маңдайына біткен музыкалық тембр, бояу болады. Оны сақтау деген үлкен проблема бар. Сақталуға тиісті. Мысалы, қазақтың күйінің күмбірі сақталуға тиісті. Қазақ әншілерінің дауысындағы асқақ шырқау, тік шырқау, қоңыр шырқау, қоңыр жай, ал қоңыр, қазақы әншілік сақталуға тиісті. Қазақы дауылды жыр сақталуға тиісті бізде. Бұны сақтау деген ол кез келген халықта бар. Мұндай мұралар көздің қарашығындай сақталу керек. Осымен қатар екінші бір мәселе бар. Ол музыкадағы өркениеттегі даму, яғни прогресс. Прогресті тоқтату мүмкін емес, оны өзіңіз білесіз. Ол ғылымда да, жалпы тіршілікте адамзаттың өмірі тек қана прогрестен тұрады. Бір орында тұрып қалмайды, ол ылғи болашаққа ұмтылудан тұрады. Сол сияқты біздің музыкамызға деген көзқарасымызда да осы мәселе қалып қоймау керек. Прогресс деген жаппай қазақтың музыкасының бәрін, халықтың музыкасының бәрін жаңадай жеңіл музыкаға айналдыру деген әңгіме емес. Прогресс дегеннің өзіндік бір жарасымды жолдары болады. Мысалы, оркестр. Қазақ оркестр. Қазақтың жанын, қазақтың жігерін жанитын, ғаламат күйлерді ойнайтын оркестр. Бұл модерн. Бұл көшпелі қазақ тұрмысында пайда болған қасиетті күй өнерінің жаңа форматта естіліп, сол ұлтына қызмет ету. Бұл ізгі модерн. Мысалы, қазақ әнінің Досым Хасан ансамблінде естілуі. Бұл қазақ әнінің белгілі деңгейдегі бір прогресі, дамуы, модерн дамуы. Мысалы, қазіргі біздің заманымыздағы Ұлытау тобы. Ұлытау тобының мысалы қазақ әндеріне, қазақ күйлеріне жасаған композициясы, бұл белгілі деңгейде прогресс, белгілі деңгейде бұл модерн. Ол белгілі деңгейде қазақ халқының жүрегін тебіренталатын музыкалық мұра. Бұл прогрестің жемісі. Қазіргі жағдаймен айтқанда. Ал сол сияқты прогресс бізде әсіресе классикалық деп аталатын өнерде бұл прогресс өте көп болу керек. Және қарқынды болу керек. Ол біздің отандық симфониялық өнер, отандық камералық өнер, отандық опералық өнер, отандық хор өнері, отандық аспапты оркестрлер өнері. Бұл салада бұл өте қарқынды болу керек. Сондықтан қазақ мақсатқа, мұратқа үнемі ұмтылып отыру үшін қазаққа прогресс керек, музыкалық модерн өркендеу керек. Сонымен қатар өзінің ұлттық бояуын сақтау үшін, ата-бабасынан келе жатқан мәңгілік сарынды сақтау үшін де талмай күресу керек. Біздің дәстүріміз, күйшіліктегі 40 буын қоспасарымыз, 62 ақжелеңіміз, 62 қоңырымыз, кертолғауымыз, шалқымамыз, кеңесіміз, қосалқамыз, қара жорғамыз сол қалпында қалу керек. Бұлардың біз ешқандай да бір қайырымын өзгертуге болмайды. Себебі бұл ата-бабамыздың бізге қалдырып кеткен аманаты. Жанғали аға, рухани жаңғыру бағдарламасында, мақаласында елбасымыз айтады, біз пайдалы қазбаларымызбен, немесе басқа да байлықтарымызбен әлемге танылу жағын ғана ойламай, ол мына ұлттық мәдениет тұрғысынан да танылуға тиіспіз деп айтады. Енді осы ретте, мәселен, қазақы өнерді әлемге жаю ісінде, жаңағы өзіңіз айтып отқан Ұлытау секілді топтарды, жекелеген мына Димаштай әншілерімізді көптеп шығару керек секілді. Сіз қалай ойлайсыз? Енді біздің қазіргі қоғамда, біздің мәдени өмірімізде
жетістіктеріміз өте көп. Бірақ енді қалың көпшілік мәдени өмірдегі жетістіктер тек қана қалай болғанда да эстрадалық бағытта ғана байқайды, аңғарады. Менің ойымша ол олай емес. Біздің мәдениетіміздегі табыстардың көп бөлігі классикалы музыкамыздың үлесінде. Халықтық музыкамыздың үлесінде. Мысалы, соңғы жылдардағы қазақ халқының мәдениетінің үлкен жетістігі шетелге танылу мәселесінде. Жетістігі ол мына Өзбекстанда өткен дүниежүзілік жыршылар сайысы. Алланың мұнысына мың шүкір. Мысалы, сол жыршылар сайысында түркі жырының саф күйінде сақталуы жөнінен, орындалуы жөнінен, мектебінің озықтығы жөнінен қазақ халқының өкілі баспай қалды. Ол Ұлжан Байбосынова. Бұл біздің ұлттық мәдениетіміз үшін үлкен жетістік. Сонымен қатар біздің Астана опера ұжымы. Бұл Астана опера ұжымын қазір Европадағы ең іргелі деген опералық мектептің мойындауы, бұл біз үшін үлкен мәртебе, біз үшін үлкен мектеп, қазақ халқы үшін. Бірақ біз соны көбірек насихаттауымыз керек. Әсіресе мына көпшілік тыңдайтын телеарналардан, радиолардан, сайтта, отандық сайттардан осы мәселе көп насихатталу керек. Біздің опера саласындағы қазіргі кездегі жұлдыздарымыз, керемет баритондарымыз, керемет тенор, керемет сопрано мысалы, бұларымыздың бәрі шетелде, қазіргі шетелдік деңгейде келісімшартпен жұмыс істеп жатқандар өте көп. Қазақ жұлдыздары, қазақ топырағында туған. Сол сияқты қазақ эстрадалық өнері, вокал өнері. Димаштың біздің Қазақ ұлттық өнер университетінің түлегі, біздің мақтанышымыз, біздің Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Қожабек қызы Мұсақожаеваның тікелей жаңағы білім беруімен, тікелей қамқорлығымен жасалған үлкен жаңағы мектептің түлегі, эстрадалық мектептің түлегі. Бұл Димаш. Димаштың шығармашылығын біз тек қана мына осы қазіргі кездегі орындалатын болмаса біздің күнделікті тұрмысымызға қызмет ететін той бизнесі, тағы да стадиондағы әртүрлі бір шаралардағы мәселелер деңгейінде қарамауымыз керек. Біз бұны жоғары деңгейде қарауымыз керек. Жоғарғы Димаш кім? Димаш вокалдық мәдениеттің, вокал өнерінің Қазақстаннан шыққан қазақ вокал мектебінің ең үздік өкілі деп санауымыз керек. Түсіндіңіз ба? Сондықтан оның Димаштың деңгейі өте жоғары. Димашты біз әлемдік вокалдық саладағы ірі жаңағы асыл дауыс деп бағалауымыз керек. Асыл дауыс. Қазір мен бұны тек айтып отырған жоқпын, себебі жалпы адамзатта асыл дауыс деген болады. Асыл дауыс әсіресе мынау вокал өнерінде оның бағалық критерии диапазонның кеңдігі. Диапазоны кең адам деген сөз, ол ол әлемде сирек кездесетін құбылыс деген сөз. Ән әлемінде құбылыс деген сөз. Бұндай қазақ мәдениетінде бұндай әншілер болды. Әрине ол Әміре Қашаубай. Одан кейін Ерік Құрбанғалиев деген атақты біздің контртенорымыз болды. Дүние жүзіне аты шыққан. Одан кейінгі керемет жаңағы біздің тенорларымыз Әлібек Дінішевтерден кейінгі үлкен бір қазақ вокал мәдениетінің жұлдызы болып шыққан қазір осы Димаш. Сондықтан Димаштың болашағы бұл қазақ мәдениетінің болашағы. Димаш. Димаштың жетістігі қазақ, жалпы қазақ мәдениетінің, жалпы қазақ руханиятының, қазақ вокал мектебінің, қазақтың вокалды, ұлттық вокалдық мектебін қалыптастырған барша ұстаздардың, педагогтардың еңбегінің жемісі деп санаймын. Жанғалиға, осы
біз мынау батыстық үлгіде классикалық өнерге көп мән беріп, өзіміздің дәстүрлі өнерге, дәстүрлі ән, мынау дәстүрлі орындаушылар көп жағдайда бұлай көлеңкеде қалып қоятын секілді, тасада қалып, сол бір той-томалақтың төңірегінде жүретін секілді болып көрінеді маған, менің ойымша. Сіз мысалы, сіз сондайды байқамайсыз ба, сондай бір үрдісті елімізде? Мынау әңгімеңіз шынында да өте бір күрделі әңгіме. Кейбір бір осындай сұрақтар болады, былайша жауап бергің келеді, бірақ дегенмен адамды былай толғанысқа әкелетін жағдай болады. Өзіңіз білесіз, осыдан ары бармай ақ қояйық, бір 20 жыл бұрын қазақ мәдениеті қандай еді. Бұдан 20 жыл бұрын жырауды сағаттап тыңдаудан талмаушы едік. Бұдан 20 жыл бұрын өзіңіз айтқан Қайрат Байбозымовтың концертіне билет таба алмайтынбыз. Бұдан 20 жыл бұрын Ырысбай Ғабдиев сияқты, Қаршыға Ахмедияр сияқты, Мағауия Хамзин сияқты күйшілеріміздің концертін көру бір ғанибет болды. Қазіргі кезде әрине ондай жағдай жоқ. Өзгеріп кетті біздің қоғам. Бұл мәселе неден туындайды? Көптеген жерде сұхбат бересің, сұхбат бергенде сұхбат алатын журналистердің көзқарасы әртүрлі болады. Әрине, кез келген журналист өзінің көзқарасындағы сұрақты қояды ғой. Сол кезде менің аңғарғаным мынау. Бұл дәстүрлі өнерпаздар өзінің жалқаулығынан, болмаса енжарлығынан жарнамасыз қалып жатыр. Бұлар өздерінің өнерін өздері жарнамалай алмайды, болмаса бағалай алмайды, болмаса белгілі деңгейде халыққа сіңіре алмайды. Сондықтан бұлар әлсіз дегендей көзқараста маған сұрақ қойды. Пікір бар дейсіз ғой сондай. Пікір бар емес, маған бірнеше рет осылай сұрақ қойды. Неге сіздер эстрадалық жанрдағы әншілер сияқты жұмыс істемейсіздер? Сіздер кейде көре алмайды екенсіздер, себебі олар табысты көп табады дейді. Табысты кім таппайды? Табысты бәрі де табады. Бірақ біздің ұлттық өнердің мұрасы тек қана табыс табу емес қой. Иә. Ұлттық өнердің мұрасы деген бүгінгі пайда емес. Бүгінгі пайданы күйттейтін өнер болмайды. Ол мәңгілік өнер ол. Ол ұрпақтан ұрпаққа кететін мәңгілік сарын. Сондықтан ол мәселе қиын мәселе. Соны енді бізге не істеуіміз керек? Енді бізге осы елбасы өзі бастама берген, ұлтымызға, ұлтымызды ізгілікке шақырған, ұлттық мәдени серпіліске шақырған осы рухани жаңғыру бағдарламасы мен ұлттық ұлы даланың жеті қыры бағдарламасында айтылған мәселелердің бәріне өте сергек қарап, басқа ықыласпенен, басқа көзқараспенен жұмыс істеуіміз керек, қоғам болып жұмыс істеуіміз керек. Мен сіздің не айтайын деп отырғаныңызды түсініп отырмын. Себебі қазіргі кезде қазақтың қастерлі деген күй өнері, қастерлі деген ән өнеріне көзқарасы өзгеріп кетті. Тұрмысымыз да өзгеріп кетті. Өзіңіз ойласаңыз, мысалы, Исатай менен Махамбеттің заманындағы отаршылдық кезеңінде сол кезеңдегі ащы бір мәселелерді көтерген күрескер күйлеріміз болады біздің. Ешқашан жадымыздан кетпейді, мысалы, Құрманғазының күйлері, Дәулеткерейдің күйлері, Қазанғаптың күйлері, Тәттімбеттің күйлері, Қыздарбектің, Сембектің, Әбдейдің күйлері сияқты жарқыраған ұлы мұраларымыз бар. Сол мұраларымызды біз кейде құда күткенде, соларға табақ тартатын кезде сондай музыкаларды соған пайдаланып рухани жетістігімізде жағдайымыз бар. Бұл күлетін жағдай емес. Себебі әрбір музыкалық мұра ол белгілі бір заманның информациялық ақпараты. Оны былай қойғанда да кез келген күй біз басымызды иетін тарихи оқиғалардың жемісі. Дұрыс айтасыз, иә. Солай ғой. Мысалы, Еділ мен Жайықты алып жатқан кездегі отаршылдардың заманында, қырғын заманында Исатай Махамбеттің күлерісі кезінде жұмыр қылыш сияқты, болмаса Құрманғазының адай сияқты күйлері
бұлар ет жейтін, тоқымы елділік шақыратын, болмаса дастархан салтанатын көтеретін мәселе емес. Бұл біздің ұлтымыздың басынан кешкен трагедиясының белгісі. Сондықтан оған құрмет басқа болу керек. Әрине, той салтанатын лайық музыка өте көп. Бірақ дегенмен осындайға сақ болса екен деймін. Бұның бәрі неліктен? Бұның бәрі біздің мәдениетіміздегі белгілі бір деңгейдегі біздің қадағаламағанымыз. Содан кейінгі жіберіп қойған олқылықтарымыз болашақта. Бірақ енді Аллаға шүкір енді бұл жөнделуге тиісті. Қазіргі кездегі көптеген бір программалар, бағдарламалар мені қуантып жүреді. Домбыра арнасы деген керемет жақсы арна шықты. Сол сияқты ізгі бағдарламалар, ақпараттық, танымдық бағдарламалар өте көп болуға тиісті. Мен осы керемет бір армандап жүретін бір бағдарлама бар. Мен бірнеше рет оған өзім кәдімгі мынандай қажетті қағаздарды, қажетті құжаттарды да сайлаған жағдайларым болды. Ол қазақтың ұлттық музыкасы туралы, өнері, биі, күйі, әні, жыры, эпосы, дастаны, кермесі, қаралөңі, тұрмыс салт жырлары, осылардың бәрін ұлтқа таныстырып отыратын, кейінгі келер ұрпаққа, өскелең ұрпаққа таныстырып отыратын көп емес бір 15 минуттық танымдық ақпараттық бағдарлама болса екен деп армандағаным көп жылдардың несі жамалы болды. Армандаймын. Иә, ерте кезде болатын ондай хабарлар. Бірақ ол ерте болғанда оған да бір 15-20 жылдай болып кетті. Осындай қазақтың 100 күйі, қазақтың 100 әні деген тамаша бағдарламалар кешегені болған. Енді солардың жалғасы ретінде басқа бір форматта кейінгі ұрпаққа керек ақпараттық сондай танымдық бағдарламалар болса деймін. Әзірге өкінішке орай мұндай танымдық бағдарламалар тек қана радио көлемінде ғана болып тұр. Иә, радиодан естіп тұрамыз, дұрыс. Қарабауыр қасқалдақ деген әнге билеген жұртты да көргенбіз аға. Жаңа өзіңіз айтып отқан не? Енді ашық нәрсе болды. Иә, дұрыс. Енді ауызша және музыкалық дәстүрді жаңғырту қазіргі, мысалы, қазіргі қоғамға түсінікті болу керек деп елбасы айтты жаңағы мақаласында. Енді бұл ретте мысалы, күйдің де біз қазір сыртқы формасын ғана қабылдап, ішкі мазмұнына мән бермейтін секіміз көп жағдайда. Күйде ғана емес, мәселен жырларда, иә, жырлардағы сөздердің көбі, мысалы, қиссаларда, батырлық дастандарда көбі түсіне бермейді. Мысалы, бір сөздің өзі көнерген болуы мүмкін. Сол ойдың өзін кез келген адам қазір жаңағы мағынасын мәнін аша алмайды. Осы ретте жаңағыдай бағдарламалар өте орынды болар еді. Жаңағы соқырға таяқ ұстатқандай қылып түсіндіріп беретін. Мен де ол ойыңызды қолдаймын. Енді бұл ретте сіздің оң жамбасыңызға келетін тақырып әрине ол күйшілік өнер. Бүгінгі біздің күйшілік өнер қандай деңгейде? Қазақтың күйшілік өнері енді егемендік алғаннан кейінгі кезеңді қарайтын болсақ, сөз жоқ. Көкжиегі кеңейді. Қазақ күйінің қағысы түгелді. Мысалы, мен өзім кеңестік заманда білім алған адаммын. Кеңестік заманда домбырашыға қойылатын талап европалық классикалық музыкалық мұраларды домбырада орындау, орыс халқының шығармаларын, балалайкаға болмаса үш шекті домбыраға арналған шығармаларын орындай алу, бұл біліктілік болып саналатын. Қазіргі кезде Аллаға шүкір енді қазақтың күйшілік мектебінің барлық саласы қамтылған, барлық саласы оқытылған. Қазақтың өзі күйшілік мектебі дейтін ертеден қалыптасқан бір тамаша бір жүйелі мәдениеті бар. Ол қазақ күйінің жетім мектебі. Жетім мектеп деген, мектеп деген жалпы қазақтың күйі бір жанр болғанменен, мысалы, шертпе, төкпе деп үлкен екі тамаша әдемі мәдениетке бөлінеді. Оның ішінде арқаның күйі, қаратаудың күйі, Алтай Тарбағатайдың күйі, Жетісудың күйі, Маңғыстаудың күйі, батыс Қазақстанның күйі,
Жиделібайсынның күйі сияқты бір тамаша-тамаша дәстүрлі мектептері бар. Осы саладағы барлық күйшілік мектептердің бәрі қазір дамытылып, оқытылып, күй сайыстарында әртүрлі шараларда, концерттік шараларда осылардың бәрі насихатталып тұрады. Бұған біз өте қуаныштымыз. Және кейінгі өсіп өлең ұрпақта осы мектептердің барлығын өзімнің ата-бабамнан қалған ұлы қазына деп оқып жатыр. Бұлар жөнінде жазылған көптеген кітаптар бар, оқулықтар бар. Жаңағы әңгімеміздің басында айтып кеткендегідей музыкалық антологиялық күйтабақтар бар. Сондықтан қазіргі кезде күйдің өсуі, кейінгі жастардың дәстүрлі орындаушылық деңгейі өте жоғары. Ал енді жалпы осы күй мәселесінде бір жаңағы мәселелер бар секілді. Ол мына қазақ күйінің, қазіргі қазақ күйінің байырғы мына қоңыр үннен айырылып бара жатқаны. Қала берді, мына домбыраның өзінің, сіз жаңа осы сұхбат барысында шет жағасын айттыңыз, мынау шеберлердің өзінің жаңағы баяғы баба дәстүрінен алшақтап, мына материалдың өзін басқа талдардан жасайтынын айтып кеттіңіз. Осы мәселелер бойынша сіздің көзқарасыңыз қандай? Бұл да өте күрделі мәселе. Кез келген халықтың музыкалық аспабы не ғұрлым төл тума қалпында сақталған дұрыс. Біздің қазақта төл тума қалпында сақталған саф қалпындағы аспаптар өте көп. Солардың ішіндегі ең бір біз қуанып айтатын мәселе Қорқыттың заманынан 8-9 ғасырдан біздің заманымызға дейін ешқандай өзгермеген аспап ол қобыз. Сарыөзеннің заманынан, Сарыөзен кезеңінен, ғұндар заманынан осы уақытқа дейін ешқандай өзгеріске түспеген аспап ол сыбызғы. Сол сияқты аспаптарымыздан біз саз сырнайды, шаңқобызды айтуымыз енді. Ал енді мына біздің домбыра аспабына келейік. Шекті аспаптар ғой бұлар енді. Шекті аспаптардың ішінде домбыра, шертер сияқты аспаптарымыз. Бұлар енді өзгеріске түсті. Бұлар біздің Тәттімбеттің заманындағы, Дайрабайдың заманындағы, керек болатын болса, күні кеше дүниеден өткен Әбікеннің заманындағы, Әбікен Хасеновтың заманындағы домбыралар емес. Бұлардың бәрі жаңарған оркестрлік мәдениетке арналған, шанағы кең, дыбысы қарқынды, диапазоны үлкен сондай домбыра. Яғни бұл домбыра әуелгі бастапқы қалпынан өзгертілген. Сөйтіп біздің тұрмысымызға еніп кетті қазіргі кезде. Дегенмен сонымен қатар бұрынғы ерте кездегі домбыралардың қалпында шабылған, соның дыбысын сақтайтын домбыралар бергі дейін болды. Мысалы, арқаның тұмар домбырасы, арқаның қалақ домбырасы, сал-серілердің домбырасы, әншілердің домбырасы, Жетісудағы кененнің домбырасы сияқты домбыралар әлі күнге дейін бар. Ол сирек болса да жеке орындаушылардың, жеке әншілердің, жеке жыршылардың қолында бар. Бұл домбыраларды сақтап келе жатырмыз. Болашақта да бұл домбыраларды қалай болғанда да жалпы бұқаралық тұтынуға жаратуымыз керек. Бұл домбыраны ұмыт қалдырмауымыз керек. Ал енді жаңағы домбыраның мәселесіне келейік. Енді төрелік айту да қиын бұл. Бұл шеберлерге қазір келді. Деген мен айтып көрейік енді. Домбыра жасайтын шеберлер, бұл сөз жоқ қолөнер шеберлері, бұларды біз құрметтеуіміз керек. Бұлардың істеп жатқан еңбектері өте ұланғайыр. Дегенмен қазақта бір тамаша, бір сайыс болатын ерте кезде. Ол үкілі домбыра деген. Кейіннен сол сайыс әртүрлі бір жағдайға түсті де, осы кейінгі кезде сөйіліп кетті. Сирек өтетін болды. Соңғы өткен үкілі домбыра жарысы осы былтыр Алматыда өтті. Онда Талант Тәжекент деген жігіттің домбырасы баспай қалған есімде бар мен. Бірақ үкілі домбыраның алғашқы кездегі талабы өте жақсы болады. Себебі домбыра, қазақ домбырадан қазақ үн, жаңа өзіңіз айтқан қоңырын, ал қоңырын қалай шығады? Иә. Ол қазақтың жерінде өскен,
Қазақтың топырағында өскен үйеңкі, қарағай, қарағайдың қаншама түрлері бар. Қайын сияқты ағаштардан жасалынатын. Сондықтан қазақтың жаңағы әніне де, күйіне де келетін бір керемет жұмсақ, бояуы көп, сондай әдемі домбыра саңқылдап тұратын. Кез келген үйдің төрінде тұратын. Ерте кезде. Қазір кезде ондай дыбыстар жоқ. Жоқтың қасы. Бұның себебі неде? Бұның себебі ағашта. Қазір кезде шабылған домбыралардың, мен сізге айтайын енді, өзіміз енді бала оқытып жүргеннен кейін білеміз ғой. 60-70%-на дейін шетелдің ағашынан жасайды. Шетелдің скрипкаға, виолончель, альт, қымбат гитара аспаптары, мандолин аспаптарына арналған ағаштар болады. Сол ағаштарды біздің шеберлеріміз шетелден сатып алады. Сөйтіп содан домбыра шабады. Ақша шығарып сатып алады дейсіз. Иә, бұл белгілі жағдайда нарықтың жағдайы ғой жаңағы. Нарықтың жағдайы болғаннан кейін бұлар өтімді болады. Себебі бұлар анау біздің мына қарағайдан шапқан домбыраға қарағанда бұның дауысы ұзақ алысқа кетеді. Алысқа кетеді. Сосын дауысы мына қалай айтсам болады, қазіргі замандағы музыкалық сұранысқа еліктеуге сол көбірек сүйкімді. Сүйкімді болады. Ал мынау Қалижан Тілеуов сияқты күйшілердің күйлерін тартуға ол келмейді. Әбікен Хасенов, Мағауия Хамзиннің күйлерін тартуға, Төлеген Момбековтің салтанатын тартуға ол тембр келмейді. Себебі ағаш бөлек. Сондықтан әлгі осы сіздің бағдарламаңызды пайдаланып өзіміздің домбыра шеберлеріне, домбыра ұсталарына өзімнің бір, осы бір лебізімді өтінішім айтқым келеді. Мүмкін әрине ұсталықта шек жоқ. Дегенмен қазақтың көне домбыра шабуындағы технологияны қайтадан жаңғырту керек сияқты. Түсінікті. Олай болса, Жанғалиға сізге уақыт бөліп хабарымызға қатысқаныңызға алғыс айтамыз. Және осы бүгінгі сұхбат барысында көтерілген мәселелердің барлығы оң шешімін тапсын деген тілек білдіреміз. Рахмет сізге. Қадірменді көрермен қауым, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды. Естеріңізге саламыз, бізде студияда қонақта болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, белгілі күйші, Қазақ ұлттық университетінің профессоры Жанғали Жүзбаев. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.